Ал бүгінгі видеороликте мен сендерге Гейлдің сундуктан түскендегі анимациясын көрсететін боламын. Ал видео басталмас бұрын мен сендерге мына бір каналды ұсынғым келіп тұр. Бұл каналда өздеріңіз ұнататын Бравл Старс ойынынан, яғни видеолар шығып тұрады. Бұл жерде күн сайын көп видеолар шығады, яғни активності керемет. Бұда көп видео, яғни мен бұған өзім подписаться еттім, колокольчикке бастым. Енді бұған да подписаться етіңіздер. Ал біз өзіміздің видеомызға кеттік. Бәріне сәлем, сендермен бірге мен, Бравл KZ арнасы. Бүгінгі видеода мен сендерге Гейлдің қалай сундуктан түскендегі анимациясын көрсететін боламын. Достар, менің видеома, яғни осы видеоға лайк басып, коммент тастап кетіңіздер және де арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал біз Гейлдің анимациясын көруге кеттік. Ал енді, достар, кім, яғни Гейлдің анимациясын көрді? Өте керемет. Енді ол хроматический боец болғандықтан, ол басқа ерекше анимациямен түседі. Енді, достар, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, бұндай видео көп болсын десеңіздер. Енді, достар, былайша айтқанда, бүгін кешке стрим шыққан жоқ, оның өзінің себептері бар, иә. Сондықтан бұған ренжімеңіздер, келесі күндері стрим болуы мүмкін, яғни, иә, өзім айтамын ғой енді. Ал енді, достар, бұл өте қысқа видео болды, сондықтан да бұған ренжімейсіздер. Келесі енді мен сіздерге тағы бір видео шығарып жатырмын, ол өте топ видео болады, сондықтан да лайк басып қолдаңыздар. Саламатта болыңыздар.